Көптен бері назарымыздан тасада қалып жүрген Әлішер Кәрімов алдағы уақытта тыңдармандарын қуантпақ. Нақтырақ айтсақ, мамыр айында гастрольдік сапармен оңтүстік қалаларды аралайды. Үш бірдей қалада 4 концерт жоспарлап отыр. Оған дейін кезекті 5-ші таспасын жарыққа шығаруды ойластыруда. Ал күз мезгілінде еліміздің батыс өңірін араламақ. Мұнымен Кәрімовтың жаңалығы бітпейді. Осы айдың соңында екі бейнебаянды көрерменнің назарына ұсынбақ. Ендеше сапалы туындыларды асыға күтеміз.